Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен қайнатпай жасалатын кобраның рецептісімен бөлісемін. YouTube каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Видео жүктегенде сіздерге хабарлама келіп тұрады. Бізге қажетті көкөністер: қызанақ 5 кг, тәтті бұрыш 1 кг және жартылай ащы бұрыш 1 кг, дәміне қарай тұз, сарымсақ 2-3 бас және осындай аспирин қажет болады. Ең алдымен қызанағымызды ет тартқыштан өткізіп аламыз. Ет тартқыштан өткізген қызанағымызды бірден осындай сырлы ыдысымызға, яғни малированный ыдысымызға саламыз. Сосын ет тартқыштан бұрыштарымызды өткізіп аламыз. Өткізген бұрышымызды енді қызанағымыздың үстіне саламыз. Енді сарымсағымызды өткізіп, бұрышымыздың үстіне саламыз. Аспиринімізді осылай видеодағыдай үгітіп аламыз. Дәміне қарай тұзымызды саламыз. Сосын үгітілген аспиринімізді салып шығамыз. Енді жақсылап араластырып, бетін жауып, салқын жерге 3 күнге қойып қоямыз. Күнде осылай араластырып тұрамыз. Үш күнде күніне бір рет араластырып тұрмасаңыздар, біркелкі араласпай, салатыңыз дұрыс шықпауы мүмкін. Менде салатым 3 күн тұрды. Енді осындай әйнек бөтелкеге немесе пластмасс бөтелкелерге құйсаңыздар болады. Барлығын осылай құйып алдық. Енді қақпақтарын жауып, бұл салатты салқын жерде немесе тоңазытқышта сақтасаңыздар болады. Құрамында аспирин болғандықтан қысқа жақсы сақталады. Осымен жасалу жолы өте оңай кобра салатымыз дайын. Видео рецепт ұнаса, лайк басып, пікір қалдырыңыздар. Сіздермен болған Әсел, келесі видеода кездескенше.